Қарағанды облысының Ақтоғай ауданында ит талаған 4 жасар баланың беті бері қарады. Дәрігерлер оған ота жасап, терісінің жыртылған жерлерін тігіп шыққан. Қазір жағдай қалыпты дейді. Жантүршігерлік оқиға өткен жұмада болған. Бір үйдің ойнап жүрген екі баласын ит талап, соның салдарынан 3 жастағы бүлдіршін қайтыс болды. Қазір мамандар қабаған итке тексеріс жүргізіп жатыр. Қайғылы оқиға өткен жұма күні кешкі уақытта Ақтоғай ауданында болған. Үй иесі байлаулы тұрған итін шынжырынан босатып еркіне жіберіпті. Ал сол үйге Елордадан қонаққа келген бір үйдің екі баласы босатылған итпен алаңсыз ойнаған екен. Бірақ бір мезетте төбет бүлдіршіндерге шабуыл жасап, қатты талап тастапты. Соның салдарынан 3 жасар бала қайтыс болған, ал оның ағасына ота жасалып аман қалды. Бас терісімен беті көздерінің айналасы жыртылған. Бірден ота жасалынып, кейін палатаға жатқызылды. Қазір баланың жағдайы қалыпты. Орташа ауыр жағдайда деп бағаланып отыр. Балаларды талаған төбеттен құтыру ауруымен түрлі инфекцияға сараптама алынып тексеріліп жатыр. Биыл облыста мыңнан астам адамды ит қапқан. Ал жыл басталғалы ветеринарлар адамға қауіп төндірген 6400 қаңғыбас итті атқан екен. Қазір ветстанцияның бақылауында тұр. Қамап қойып 10 күн бойы қараймыз. Егер де ол итте белгілі бір инфекциялық ауруларға бір не болмаса, ондай жағдайда ол иттің көзі қалайда болса, ол иттің көзі жойылады. Ал Наурызда қаңғыбас жануарларды атпау туралы заң күшіне енді. Талап бойынша ұсталған жан-жануарды емдеп, баптап, босату қажет. Мамандардың айтуынша, оларды күтіп баптаудың ережелері әзірге бекітілмеген. Ал Ақтоғайдағы қайғылы жағдайға байланысты шағым түспегендіктен төбеттің қожайыны жазаланбайды, дейді құзырлы орган өкілдері. Диана Сапарқызы, Информ бюро, Қарағанды облысы. Елімізде болып жатқан ең өткір шынайы өзекті ақпараттарды елден бұрын білгіңіз келсе, онда Информ бюроның YouTube арнасына жазылыңыз. Жазылып қана қоймай, ұнату батырмасын басып, пікір қалдырыңыз. Сөздің шыны керектің барлық саны да осы жерде сақталған. Информ бюро, ақиқатын айтайық.